Қошқар мен теке. Сенсің менің нағыз досым ай, өмір бақи бірге қасыңдамын мен, ештеңеден жүрмін тарықпай, қасқырдан да тіпті қорықпаймын мен. Теке мен қошқар айырылмас достар, жеңіске бастар көп алда жоспарымыз. Ерерге болсаң қорамыз толса, бақытқа жол сал, көбейсін достарымыз. Бүгінге жетер енді, Қошқаржан. Қалай ойлайсың? Қораның ішін айналып 10 рет жүгіріп шық. Содан соң демаларсың. Сен мені мына түріңмен өлтіріп тындырарсың. Міне қарашы, қор сүлдерім қалды. Жаттығу қаншалықты қиын болса, ұрыс та соншалықты оңай болады. Ой, сен де, мақалыңа сақалым. Шөлдеп өліп барам. Мыналар бізге су бере ме бүгіндікке? Ата көрінбейді ғой өзі. Шалды көрмедің бе, Қошқар? Білмеймін, теке. Базарға кеткен болар. Базар жоқ, шал да жоқ. Су беріңдер, су! Су! Ей, үнің өшкір, теке. Бақыра берме, шыдамсыз неме. Айналайын қой жарықтық момын ғой. Келе қойыңдар қане. Ана шалы құрғыр жоғалды бұзаудың артынан. Таңертең кеткен ет әлі жоқ. Аман болса жарар ет. Уф, жаным ай. Жыламаған балаға емшек жоқ деген. Солай емес пе, достым? Мен бақырмасам, мына кемпір келмес еді ғой. Атаны бұзау іздеп кетті дей ме? Ол қайда кетті екен, құлағы қалқиып? Білмеймін, теке. Бірақ ата келмесе, бізге кешке жемді кім береді? Келмегені қалай? Біз сонда жем сусыз қаламыз ба? Мына кемпірге күніміз қараса, жетіскен екенбіз. Оның рас, теке. Біз атаны қайткенде де табуымыз керек. Сен не деп кеттің, Қошқар? Ата жоғалған малын іздеп кетті. Ол дұрыс. Ал сен малдың жоғалған адамын іздеп кеткенін көргенсің бе? Оның үстіне біз өз қорамыздан бір қадам аттап шықпауға уәделескен жоқпыз ба? Сен қаламын десең, өзің біл. Ал мен атаны іздеуге кеттім. Хоп! Ей, тоқта, Қошқар! Бөлінгенді бөрі жейді емес пе? Мен сені қауіп-қатерге жалғыз жібере алмаймын. Қысқасы, бірге барамыз. Рахмет, достым. Қорада жалғыз қалуға қорқып ілеспесең болды әйтеуір. Ол не дегенің, Қошқар? Мен бе қорқатын? Мына сен үйреткен жаттығулардан кейін маған қасқырларың да түк емес. Ер соңымнан! Ай, мақтаншағым ай. Ай, қалай атады өзі? Бет аулақ, атылып кетер. Ал, шалым, қалай сенің халің? Қайда әлгі Қошқар мен текең? Әлде сен оларға керек болмай қалдың ба? Қожайын, олар келеді, күтейік. Бұл шал бұзауды әдейі ұрлап кеткенімізді біле ме өзі? Бізге керегі бұзау емес, ана екеуі ғой. Қоянды қамыс, қасқырды намыс өлтіреді емес пе? Есіме түссе, еңіреп тұрып, ұлығым келеді. Көтер басыңды, көк жалым. Кек қайтарар күн туды. Шалың анау, мылтығы мынау. Енді оларды ешкім де қорғай алмайды. Бір-екі менмін деген бөрілерді шақырдым деп едің, келе ме? Қасқырбай мен дәу бөріні қонаққа шақырдым. Бұзаудың етін отқа қақтап беремін деп едім, қуана келісті. Бәрекелде, әйтпесе ана қошқардан тағы да таяқ жеп қалмайық. Қасқыр деген атымыз бар емес пе? Ана екеу келсе, Қошқар мен текенің мүйіздерін сындырамыз. Бармысыңдар, бауырлар? Төрлет, туысқан. Мынау не өзі? Ой, байқа, атылып кетер. Мынау атаның мылтығы ғой. Кеттік ендеше сонда. Өй, абайламайсың ба? Сәл болмағанда қасқыр қасқыр атып алыпты деген атқа қалып, масқара болатын едік қой. Қайдан білейін, атылып кетті ғой байқаусызда. Жарайды, бұзауларың қайда? Әне, анау бұтаның түбінде байлаулы. Мен барып әкеле қояйын. Ей, бұзауды қоя берші. Қазір осы жерге қошқар мен теке келеді. Қоймасаң соларды жейміз. Ол қай қошқар? Әлгі сендерді сабап кеткен қошқар ма? Ет жейміз деп келіп, таяқ жеп кетпейік. Біз туралы біреу бірдеңе деді ме? Әлде менің құлағым шалыс естіп тұр ма? Қошқар? Келіңдер, отырыңдар, сөйлесейік дегендей. Біздің уақытымыз аз. Қане, шал мен бұзауды босатыңдар. Әйтпесе... Мынау не деп тұр өзі? Сендер бізге, бөрілерге келіп әңгіме айтпақсыңдар ма? Кім қасқыр, кім қой мұнда? Иә, қораға өздері келіп кірді. Неге енді шығармаймыз? Әңгіме түгілі, терме айтамыз. Терме? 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 Қане қошқар, көрсет өнеріңді. Үй! Қой болсақ та момынды, күдірейтіп жонымды, сөз сөйлесем қонымды, шешіп алмас тонымды. Азулыға алдыртпай, қарсаққа түс салдыртпай, шибөріге шалдыртпай, арқар мүйіз қайрап ап, қасқырға шабар мекен бізде. Немене? Охо! Бәрекелді. Қыма, біз туралы айтып жатыр ғой. Сахарайын сайланып, көңіліміз жайланып, құйрығымыз майланып, жайлауда жатар мекенбіз. Тоғай! Әбден басынайын деген екенсіңдер. Сен қошқар, айтқан сөзіңе жауап бересің бе? Мен жауап берем. Қошқар, өзімді бір сынап көрейінші. Қошқар, енді не істеймін? Отты 10 рет айналып жүгірейін бе? Мә! Мә! Танауыңнан айналдым, қалған құлағым мен. Сен тұра тұр, мен қазір келем. Көзіңе қарасаңшы, әлде бірдеңе дегің кеп тұр ма? Иә, иә, жоқ, дегім келіп тұр, иә. Сенің балаң бұзауды анда қасқырлар жемекші, отқа қақтап. Немене? Қайда олар? Кеттік, тезірек, мұнда! Не болды? Білмеймін. Дәумірі, соғылымыры, бер сыбағасын. Тіріде итеміз. Өйтпей ақ жібермейміз бе? Сәлем, жігіттер. Міне, біз де келіп қалдық. Міне, осылар сенің балаңды және менің досымды отқа қақтап жемекші. Иә, иә, осылар, осылар. Балам қайда? Баласы қайсысы? Мынау ма? Мен мұндамын, әке. Кім тиді саған, балам-ау? Не, авақтар. Қазір оларды әтет қыламын. Әтет? Әтет, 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 әтет. Бұл жалғыз, біз көппіз. Жабылайық. Төртеу түгел болса, төбедегі келеді. Айттым ғой. Иттің күшігі. Жеңдік! Рахмет, теке. Сен болмағанда қасқырға жем болар едім. Қожайынды босатайық. Бақ қайда барасың? Ынтымаққа барам деген. Бірлігіміз мықты болса, бізді ешқандай жау ала алмайды. Солай емес пе, қошқар? Иә, бірлік бар жерде тірлік бар. Қораларың жайлы екен. Маған ұнады. Жем шөп те жеткілікті сияқты. Сендермен бірге осында қыстап шығамын ау сірә. Қаламын десең өзің біл. Бірақ қожайын ертең қонақ келсе қорадағы ең ірі малды соямыз деген. Өй, қайда кетті мынау? Ей, не болды? Кадрға сыймай қалдық қой. Қазір, қазір, міне. Міне енді болды. Біз екеуміз баяғыдан достар едік. Атышулы теке менен қошқар едік. Көтеріңкі көңіліміз, қызықты өтер өміріміз. Бүгіндікке 24 дубльге түстік. Бізге бүгін обед болам өзі. Сок, напиток, шашлык дегендей. Ақыл айтсаң құлағына ілмейсің ғой. Өз бетіңше ештеңені білмейсің ғой. Біз екеуміз достармыз ғой, теке менен қошқармыз ғой. Ана режиссерге айтамын, егер де осы жолда таяқ жейтін болсақ, 3 сериясына түспеймін. Мен де түспей ақ қояйын десем, гонорар бере ме деп. Қошқар, текст қандай еді? Сөзін ұмытып қалдым ғой. Мәссаған текст. Ойбай! Ей, оператор, крупный план алсай бізде де. Қошқар мен текені түсіре бермей.